Sizlerden kurmayı tutturacağım. 60 yıl ders intakırıbı. Bolatlarda kimya termine 10 yıl kezindeki kuramı және құрылымның өзгеру заңдылықтары және қасиеттері. НТМ кафедрасының аға оқытушысы Мажитова Лизат Ашымбек. Бүгінгі дәрістің жоспары. Бірінші, химия термиялық өңдеу үдерісінде жүретін заңдылықтар. Екінші, бір фазалық және көп фазалық диффузиялық аймақтар және олардың қалыптасуы. Үшінші, қанықтыру түрлері. Төртінші, қанықтыру режимін таңдау және тағайындау. Қанықтырудан кейінгі термиялық өңдеу. Химиотермиялық өңдеу үстінен шынықтыруға қарағанда жоғары жылдамдықтары болып келеді. Оның басқа да ерекшеліктері бар. Олар, бірінші, бұйымның сыртқы пішініне қарамастан қарапайым немесе күрделі пішіні бұйым. Түнгі бөлігінде бірдей қалындықты, орнықты қабат алуға болады. Екінші, үстінен шынықтыруға қарағанда, үстінгі және ортаңғы бөліктер қасиетінде үлкен айырмашылық бар. Химиотермиялық өңдеуде қасиеті арасындағы айырмашылық құрылуы мен құрамы арқылы анықталады. Ал үстінен шынықтыруда тек құрылуы арқылы. Үшінші, қыздыру салдары келесі термиялық өңдеуде жойылуы мүмкін. Ал үстінен шынықтыруда қыздыру салдары жойылмайды. Себебі ол соңғы операция болып саналады. Әдетте химиотермиялық өңдеу кезінде детальды элементке бай ортаға орналастырылады. Химиялық термиялық өңдеу. Химия термиялық өңдеу деп тетіктің беттік қабатының құрамын, құрылымын және қасиеттерін қажетті бағытта өзгерту мақсатымен термиялық және химиялық әсер етулер үйлесуімен құралатын өңдеуді атайды. Және бұл жерде металл материалының сәйкес элементпен оны жоғары температурада сыртқы ортадан қатты газды буы сұйық атомды күйде диффузиялау жолмен беттік қанығу жүзеге асады. Химиотермиялық өңдеу келесі өзара байланысқан негізгі сатылар енеді. Бірінші, белсенді атомдардың қанықтыру ортасында пайда болуы және олардың өңделетін металл бетіне диффузиялануы. Екінші, пайда болған белсенді атомдарды қанықтыру бетімен адсорбциялау. Үшінші, диффузия адсорбцияланған атомдардың металл ішінде жылжуы.
химиотермиялық өңдеудің өте маңызды кезеңі ол диффузия. Металдарда алмастыратын қатты ерітінділер пайда болғанда диффузия негізінен бос орын механизмі бойынша өтеді. Енгізетін қатты ерітінділер пайда болғанда тең аралықтар диффузиясы механизмі жүзеге асады. Диффузияның әсерінен диффузиялық қабат пайда болады. Ол қабаттың үстінен шынықтыру қабатына қарағанда химиялық құрамы, құрылысы және қасиетінде айырмашылық болады. Диффундіретін элемент концентрациясы металдың үстіңгі бөлігінен астыңғы бөлігіне дейін азая береді. Ол үдеріс төменде бірінші суретте көрсетілген. Диффундіретін элемент концентрациясының металдың үстіңгі бөлігінен астыңғы бөлігіне дейін азаюы. Химиотермиялық өңдеу техниканың әртүрлі салаларында кең пайдаланылуы машиналар мен механизмдердің көпшілік тетіктері максимум кернеулер металдың беткі қабаттарында пайда болатын криогенді немесе жоғары температураларда тозу кавитация, циклдық жүктеме, коррозия жағдайында жұмыс істейтіндігімен түсіндіріледі. Металдар мен қорытпаларды беттік беріктендіру, сонымен қатар коррозиядан қорғау мақсатымен химиотермиялық өңдеу машина тетіктерінің сенімділігі мен ұзақ тұрақтылығын жоғарылатады. Цементациялау болат детальдарының беткі қабатын 900-950 градус Цельсий температураға дейін көміртекпен диффузиялық қанықтыру үдерісі. Көміртегі мөлшері төмен болаттар ғана цементтеріледі. Цементтендіріледі. 0,25%-ке дейін. Бұйымдардың қыздырылуы көміртегін жеңіл беретін ортада жүреді. Өңдеу режимдері таңдалынып, беткі қабатты белгілі бір тереңдікке дейін көміртегімен қанықтырады. Цементациялау тереңдігі құрылысында феррит пен перлит көлемдері бірдей болатын бұйымның беткі қабатынан орта зонаға дейінгі арақашықтығы. Цементациялау дәрежесі беткі қабаттағы көміртегінің орта мөлшерде болуы. Әдетте шамамен 1,2%. Көміртегі мөлшерінің жоғары болуы екінші
цементит санының пайда болуына және жоғары морт сынғыштыққа алып келеді. Тәжірибе кезінде цементтендіруді қатты және газды карбюризаторда қолданады. Цементтендірілмеген бұйым беті алдын ала мыс немесе сазбен электролиттік әдіспен қапталады. Карбюризатор түріне қарай цементациялау екіге бөлінеді. Қатты карбюризаторда және газбен цементациялау. Қатты карбюризаторда цементациялау кезінде толықтай дайын емес бұйымдарды темір жәшіктерге салып, қатты карбюризатормен жабады. 10-40% мөлшерде көмірқышқыл тұздарымен қосылған ағаш көмір қолданылады. Жабық жәшіктерді пешке салып 930-950 градус Цельсий температурада ұстайды. Оттегі әсерінен көмір толық жанбай, көміртек оксиді пайда болады. Реакциясы нәтижесінде атомдарды көміртек бөлініп шығады. Көмір қышқылды бариден. Және көмір қышқылды натрий. Пайда болған көміртек атомдары бұйым бетінен адсорбцияланып, металл түбіне диффузияланады. Бұл әдістің кемшіліктері уақыттың көп жұмсалуы. 10,1 мм тереңдікте цементтендіру үшін 1 сағат уақыт жұмсалады. Үрдістің өнімділігі төмен. Газбен цементациялау үдерісі газбен толтырылған герметикалық камерасы бар пештерде іске асады. Көміртек құрамды газдар активті газдар болып табылатын газ тасығыш, көміртегі оксиді, метан, пропан, этан және басқа да көмірсутек құрайтын азот, сутегі, су буынан тұрады. Цементациялау тереңдігі, төзімділік ұзақтығы мен қыздыру температурасымен анықталады. Әдістің артықшылығы. Қабаттағы көміртегінің белгілі бір концентрациясын алу мүмкіндігі құрайтын газдардың қатынасын өзгерту арқылы көміртегі мөлшерін қадалауға болады. Жай термиялық өңдеу әсерінен үдерістің ұзақтығын қысқаруы, үдерістің толық механикаландырылуы мен автоматтандырылуы, бұл әдіс өнімді жаппай немесе көп сериялы өндірісте қолданылады. Металдарда атомдардың диффузиялық орналасуының екі түрін ажыратады. Өзіндік диффузия. Негізгі металдың өзінің торшаларына атомдардың орналасуы. Гетеродиффузия. Бүтін атомдардың басқа кристалдық торшаға орналасуы. Бірінші жағдайда негізгі металдарда хаостық жылу қозғалысы нәтижесінде уақыт өте келе атомдар өз кристалл торшаларында орын ауыстырады. Бұл
бір текті атомдардың орын ауыстыруы үздіксіз хаосты болады және концентрацияның жетпейді. Ал екінші жағдайда әрекеті атомдардың орналасуы жоғары концентрациялы орыннан төмен концентрациялы орынға бағытталады. Бұл үдеріс өздігінен жүреді. Диффузия үдерісінің сан мәні диффузия коэффициентімен сипатталады. Диффузия коэффициентінің температураға тәуелділігі келесі теңдікпен өрнектеледі. Мұндағы А кристалдық торға тәуелді коэффициент, Q активация энергиясы, E табиғи логарифм негіздемесі, R газ тұрақтысы, T абсолютті температура. R және Q температураға тәуелді емес. Ал диффузия коэффициенті температура жоғарылаған сайын көтеріледі. Екінші сурет А. Бір GD және бір бөлінген T координатасында бұл тәуелдік түзу сызықпен көрсетілген. Диффузия коэффициентінің температураға тәуелділігі. Азоттандыру. Беткі қабаты азотпен қанықтыратын химико-термиялық өңдеу. Ең бірінші рет азоттандыруды Чижевский өндірісте 20-шы жылдары қолданды. Азоттандыру кезінде тек қана қаттылық пен тозуға төзімділік жоғарыламайды. Сонымен қатар коррозияға төзімділігі өседі. Азоттандыру кезінде бұйымда белгілі бір жылдамдықпен аммиак келетін герметиялық пешке салады. Қыздыру кезінде аммиак мына реакция бойынша диссоциацияланады. Атомдық азот бұйым беті сіңіріп және түбіне диффундирледі. Көміртекті болаттардың азоттандырылған қабатта алынған фазалар жоғары қаттылықты қамтамасыз етпейді және морт сынғыш қабат түзеді. Азоттандыру үшін құрамды алюминий, молибден, хром, титан бар болаттар құрылады. Бұл элементтердің нитриттері дисперсті және жоғары қаттылық пен термиялық тұрақтылыққа ие болады. Типтік азоттандырылған болаттар 38 HNUA, 35 HNUA, 30 HT2N3. Төменде көрсетілген феррум N-T диаграммасы арқылы азоттандыру үдерісін анық байқауға болады. Үшінші суретте феррум N-T диаграммасы. Мұндағы альфа азот феррит 591 градус Цельсий температурада 0,1% N-ді құрайды. Гамма азотты аустенит эфтектоидтан жоғары температурада тұрақты. Гамма феррум 4N нитриді торшасы жақтық центрленген көп.
Эпсилон ферумника N и 3D то шоссе иксагональ D. Сиандаузер металл бет қабатын азот және көміртегімен бірге қанықтару үдерісін атайды. Сиандалған қабаттың қаттылығы мен тозуға төзімділігі, ау беріктігі және коррозияға төзімділігі жоғары болады. Бұл жағдайда азот пен көміртегінің диффузия үдерісі олармен бөлек қанықтырудағыдан тезірек өтеді. Сондықтан сиандау үдерісі 0,5-2 сағат аралығында жүреді. Сиандаудың екі түрін жоғары және төмен температуралық сиандауда ажыратады. Жоғары температуралық сиандауда 900-950 градустан бұйым беті қабаты көміртегімен көбірек, ал азотпен азырақ қанығады. Өңдеуден кейін бөлшек шынықтыру мен төменгі босаңдатудан өтеді. Төмен температуралық сиандауда 550-600 градус бөлшек беті қатты азотпен көбірек, ал көміртегімен азырақ қанығады. Сиандаудың цементациялаудан айырмашылығы мұнда коррозия төзімділігі артады. Сиандаумен тез кескіш болаттан жасалған. Термиялық өңдеуден өткен астықтардың өңдеу нәтижесінде беріктігі артады. Сиандауда көбінесе бейтарап, немесе сиянды тұздардың ерітінділерінде жүргізіледі. Диффузионды металдандыру. Болаттан жасалатын бұйымның беті әртүрлі алюминиймен, хроммен, кремниймен, бормен және тағы да басқа элементтермен қанығатын химиотермиялық өңдеу. Хроммен қанықса үрдіс, хромдандыру, алюминиймен алюцерлендіру, кремниймен силицендіру, бормен борландыру, деп аталады. Диффузионды металдандыруды қатты, сұйық және газ тәрізді ортада жасауға болады. Қатты диффузионды металдандыруда металдаушы болып, құрамда қорлы аммониясы бар ферроқорытпа болып табылады. Металдаушының аш-хлор реакциялауды реакциялану нәтижесінде хлордың металмен қосылысы пайда болады. Бетімен қатынас кезінде бос атомдардың пайда болуымен сортациялайды. Сұйық диффузионды металдандыру балқыған металға металдардың салынуымен жүреді. Газ тәріздес диффузионды металдандыру әртүрлі металдың фалиттары болып есептелетін газ тәрізді ортада жүреді. Металдардың диффузиясы өте баяу жүреді, себебі орын басу ерітіндісі пайда болады, сондықтан бірдей температураларда диффузионды қабат цементация кезіндегіге қарағанда 10 және 100 есе жұқа болып келеді. Диффузионды металдандыру ұзақ уақыт бойы және жоғары температуралар аралығында болатын қымбат тұратын үдеріс болып саналады. Металдандырылған беттің негізгі қасиеттерінің бірі болып ыстыққа төзімділігі болып табылады. Жұмыстық температура үшін 1000-1200 градус ыстыққа төзімді металдар қарапайым көміртекті металдардан жасалады. Өндірісте көп таралған үдерістерге алюминий және хромдау жатады. Алюминий деп бұйым беті қабатын алюминиймен қанықтыруды айтады. Бұл үдеріс құрамында көміртегі 0,1-0,2%-ке дейін болаттардың ыстыққа төзімділігін арттыру үшін жүргізіледі. Мұнда алюцерленген қабат қалыңдығы 0,3-0,8 мм-ге тең, үдерістің жүру уақыты
сағатқа дейін, 2 сағатқа дейін созылады. Алиптелген бөлшектер жоғары температурада 1150 градусқа дейін жұмыс істейді, өйткені оның бетінде өте берік алюминий 2O3 алюминий тотығының қабығы пайда болады. Хромдау деп бұйымның бетін хроммен диффузиялық қанықтыруды айтады. Хромдаудан кейін болат беті қабатының қаттылығы өте жоғары. Тозуға, ыстыққа төзімділік, коррозияға беріктігі артады. Хромдау 950-1100 градус Цельсий температурасында өткізіледі. Үдерістің өту уақыты 8 сағатқа дейін, қалыңдығы 0,2-0,25 мм тең болады. Хромдау осы үдерістің ішінде ең көп таралады. Болатты таңдау төменде келтірілген қажеттіліктен туындайды. Эксплуатациялық қажеттілік. Болат машина жұмысының шарттарын қанағаттандыру керек және конструктивтік беріктікті қамтамасыз ету тиіс. Бұл шарттардың барлығы алғашында берілген есептеулер арқылы анықталады. Бірақ есептеулер дұрыс шықса да, олар арқылы құралдың дұрыс жұмыс жасайтындығына толығымен сенуге болмайды. Құралдар арнайы стендтерде санаулы немесе эксплуатациялық тәжірибеден өтуі керек. Құралдың шыдамдылығы туралы ақпарат алынғаннан кейін оның беріктігі мен басқа да параметрлерді орнатуға болады. Технологиялық қажеттілік. Болат құрал жасағанда аз еңбек сіңіруді қамтамасыз ету керек. Көпшілік жағдайда болат келісілуге, қысымға және температураға жақсы өңделуі керек. Экономикалық қажеттілік. Материал оған жұмсалған барлық шығындары болаттың құны, құрал дайындау құны, эксплуатациялық төзімділігі есептегенде арзан бағаға шығу керек. Біріншіден, көміртекті немесе төменгі легірленген болатты таңдау керек. Бұл болаттардың құны 1 тоннаға 100-200. Цементтендіруден кейінгі термиялық өңдеу. Цементтендірудің нәтижесінде кескін жерінде көміртек тиімді үйлестіріледі. Цементтендірілген бұйымның құрамын келесі термиялық өңдеуден кейін толығымен түзеледі. Барлық бұйымдар төмен жұмсартумен шынықтыруға ұшырайды. Шынықтырылғаннан кейін цементтерілген бұйым жоғары қаттылыққа, тозуға төзімді болады. Және контакты шыдамдылықтың шегі өседі және тұтқырлығын сақтап елуі кезінде шегі жоғарылайды. Термиялық өңдеудің комплексі материалдың және бұйымның қолдануынан тәуелді болады. Әртүрлі термиялық өңдеудің комплексті графиктері 15-2 суретте көрсетілген. Егер болат ұсақ дәнді немесе бұйым жапаусыз қолданылатын болса, бір ретте шынықтыру 820-850 градус арасында жүргізіледі. Сонымен қатар цементтендірілген қабатта жоғары көміртекті мартензит алынады және де бөлшектеп қайта кристалданудың және дәннің өзегін газбен цементтендірілген кезде мына процесс біткенде осы температураға дейін суытады. Кейін шынықтыру жүргізіледі. Цементтендірілген бұйымдардың жоғары механикалық қасиетінен жеткізу үшін 2 рет шынықтыру қолданады. Бірінші шынықтыру 880-900 градус Цельсий температурада аралығында құрылым өзегін түзеу үшін жүргізіледі. Екінші рет шынықтыру 760-780 градус Цельсий температура аралығында беткі қабатта ұсақ ине тәрізді мартенситті алу үшін жүргізеді. Термиялық өңдеудің соңғы операциясы ретінде 150-180 градус Цельсий аралығында жүргізілетін төменгі жұмсарту болып саналады. Жұмсарту соңында беткі қабатта жасытылған мартенситті
құрылым алынады және аз ғана мөлшерде кернеуді азайтады. Цементтендіруге ұшырайтындар тісті дөңгелектер, поршенді сақиналар, черевяктар, осьтер, роликтер. Үш арналған бақылау тапсырмалары. Бірінші, бір фазалы аймақтың түзілуі. Екінші, көп фазалы диффузиялық аймақтың түзілуі. Үшінші, диффузиялық аймақтау құрылысының ерекшеліктері. Ұсынылған әдебиеттер. Қатысқандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.